Азамат фестивалі алғаш Сайрам-Өгей мемлекеттік ұлттық паркінде ұйымдастырылып отыр. Осы мақсатта тау бөктерінде арнайы кішігірім этноқалашық салынды. Фестиваль барысында әр ұлт өкілі өз мәдениеті мен салт-дәстүрін ұлттық тағамдарын ел назарына ұсынды. Біздің оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындары арасында туристер, қонақтар үшін жалпы көрсету үшін бірдесен қолдадық. Сол көп жұмыс атқарылды бір айдың ішінде. Бүгін енді этнокультуралық орталықтар өздерінің жұмыстарын жалғастырып жатыр. Бір-бірімен достастығын, өздерінің бірлігін алыс жақын қонақтарға өзімізге өздерінің мысалы ретінде өздерін көрсетіп сонда керемет шара өтіп жатыр. Алаңдағы сахнада еліміздің әр облысынан келген ұлт өкілдері концерттік бағдарламалар ұйымдастырды. Өнерпаздар мен қолөнер шеберлері өз туындыларын ұсынды. Фестивальға қатысушылар өте тыңғылықты дайындалған дейді ұйымдастырушылар. Әрқайсысы көрермендерді ерекше таңғалдыруға тырысуда. Соның бірі Нағима есімді кәсіпкер. Ол 4 жылдан бері құрттың 4 түрін жасап сатумен айналысып жүр. Осы табиғи өнімдерден жасалған жаңа құрттан әртүрлі өзіміздің қызылша, жаңғақ, қымыздық, ірімшік қосылған құртты жасағым келді. Сөйтіп өзім сүзбені дайындап, бірінші кезде үйден бастап дайындадым. Көбінде қызылша құртқа, өйткені ол қаназдыққа жаңа ішті тазартады, жаңағы асқазанның жолдарын тазартады. Не сондықтан қызылша құртқа, жаңғаққа, ірімшікке, бұл бес құрттың да мен барлығының да байқағаным бесеуінде жаңаға өтімді болып тұрда қазір андай. Фестивальға келген қонақтардың қарасы көп. Жас та кәрі де осында би билеп ән салып жүр. Қолөнершілердің туындыларымен танысып шеберлік сағаттарына қатысты. Біз Шымкент қаласынан жұбайымыз екеуміз келдік. Жасымыз келсе де мұндай іс-шараларға қызығамыз. Фестивальдан ерекше әсер алдық. Мұнда керемет адамдар жиналған. Әр ұлт өкілдерінің тағамдары мен салт-дәстүрімен таныстық. Ән салдық, биледік. Бізге қатты ұнады. Жоба авторларының айтуынша, бұл формат оңтүстік өлкесі тұрғындарының барлық тамаша жерлерін, қонақжайлылығын, ашықтығын көрсетеді. Лагерде қолөнершілер қалашығы, ұлттық асхана алаңқайлары ұйымдастырылды. Осылайша тау бөктерінде өткен ұлы той береке-бірлігіміздің мығым, мемлекетіміздің іргесі бекем екенін паш етті десек артық болмас. Әсем Жайлаухан, Бауыржан Жүсіпов, Ерболат Сұлтаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.